құрметті оқырманым арнама қош келдіңіз лайк басып тіркелуді ұмытпаңыз асқар мен сәуленің бас қосып шаңырақ көтерген күні кеше ғана сияқты еді әні міне дегенше үш төрт жыл болып қалды бір бірінің көңілдеріне кіртің салмай бір бірінің қас қабағына қарап сыйластықпен тату тәтті өмір сүруде үлкен қалаға арман қуып келген асқар бір көргеннен жүрегін жаулап көңілін баурап алған сүйіктісімен студенттік шақтың үш жылын бірге өткізіп соңғы курста отау құрып еді содан бері екеуі қаланың әр түкпірінде пәтерден пәтер жалдап жүр өмірдің ашы тұщысын бірге бастан кешіп жатса да екеуі бақытты қашан көрсең де жұптары жазылмай жарасымды қалыптарын бұзған емес олардың бір біріне деген сүйіспеншіліктері мен сыйластықтарын жолдастары мен таныстары әр қалай бағалап жатады біреулер отбасын құрған соң асқар мен сәуле секілді тату тәтті өмір сүргенге не жетсін олар қазіргі кездің жарасымды отбасының нағыз үлгісі ғой деп сүйсініп қызға қараса енді біреулері басында баспанасы жоқ бауырларында балалары жоқ ондай бақыт кімге қажет оларды тату тәтті тұрады дегенге сенбеймін өз өздерімен ұрысып алып жұрттың көзіне жарасымды жұп боп көрінетін роль ойнайтын әртістер сияқты деп ашы тілдерін безеп жатады бірақ жұрт не десе о десін екеуі бір бірінің ойын көздерінен оқитын да бірі бастаған іске екіншісі қолдау жасап бас қатыратындай қиын мәселе кезесе қалса екеуі ашуға ерік бермей сабырмен бір бірін тыңдап бірге талқылап ортақ шешім қабылдайды реті келгенде мәдени орындарға барып демалуды да жандары сүйеді мерекелерде жора жолдастары мен туыс жекжаттарын қонақ етіп оларға қыдыруды да әсте естерінен шығарған емес студент кезінен жұмысқа ерте араласқан асқар бүгінде мықты деген хирург іс тәжірибесі мол қолы шипалы жас маман еңбек етіп жүрген ортасында сыйлы сәуле болса қаладағы белді бір фирмада қызмет жасайды екеуінің де табыстары жаман емес отбасына кірген кірістің белгілі бөлігін үнемдеп несиеге пәтер алуды ойлап жүргендеріне біраз болған міне ол армандарына да қол жеткізді батыстың өр мінезді жігіті қалада тұратын қайын енесінің үйінде тұрудан бірден бас тартқан ол әрі бері өз дегеніне көндірмек болып менің сәуледен басқа кімім бар жұрттың сөзін қайтесіңдер екі бөлмелі пәтерге үшеуміз сиямыз ғой деген жәмиля апайдың сөзіне асқар бірден қосыла кетпей өз ойын ірікпей айтып салды апа мен сізді сәуленің анасы емес жалпы адам ретінде сыйлаймын жалғыз қалатыныңызды ойласам жаным ауырады бірақ еркек ретінде мен барлық нәрсеге өзім қол жеткізу керек дайын нәрсеге әркімде е ие бола алады әр адам өз мақсатына қол жеткізуде қиын да болса түрлі белестерден өзі өткені дұрыс біз өз жолымызбен жүруіміз қажет сізден алыс кетпейміз қажет болғанда қолдан келген көмегімізді де жасаймыз қызыңыздың екі жақты солқылдақ болғанын сізде қаламайтын боларсыз біз отбасы болып бөлек тұрайық бізге батаңызды беріңіз деген ол басындақ бұған жәмила да амалсыз көндіккен алпыстан асқан егде әйел жалғыздыққа көндіге алмай бірде бұларға бірде тума туыстарына сыйлас құрбыларына қонаққа барып уақыт өткізетін бұлар екі бөлмелі пәтер алғанда ол өзі жаңа баспаналы болғаннан бетер қуанған еді қазақ қашаннан көршісінің жақсы болғанын жарты бақыт санамай ма асқар мен сәуленің бағына көршілері де жақсы адам боп шықты қарама қарсы пәтердегі көршісі немересімен бірге тұратын сайра деген апай екен аласа бойлы ақ қыбыша әйелдің жүрегі кең аса мейірімді жан екенін бұлар алғаш көшіп келгенде де қазақыр мен алдарынан шашу шашып құтты болсын айтқанынан ақ байқаған содан бері ол кісіге деген бұл екеуінің сыйластығы ерекше сәлемдері түзу аналары қонаққа келсе дереу сайра апайды қонаққа шақырып алады жастары шамалас заманы бір егде әйелдер емін еркен рахаттана әңгімелесіп жандарына батқан жалғыздықтарын бір сәтке болса да ұмытатын бірде асқар жұмыстан үйге келсе сәуле әлі жоқ екен жұмысы үйлеріне жақын жерде болғандықтан ол көбіне үйден түстеніп кешке үйге асқардан ерте келетін әйелінің бұл кешігуін жігіт түсінбеді қоңырау шалғалы телефонын қолына алып тұрды да келіп қалар мазасын алмайын деп оны үстел үстіне қоя салды қарны ашып тоңазытқышты ашып еді дайын тамақ жоқ болып шықты туралған шұжық пен бір кесім нан жеп өзегін жалғап алды сәуле келгенше нан әкеліп қояйын деп сыртқа шыққаны сол еді есік алдында көршісі сайрапайды кезіктірді ол сөз арасында түс әлетінде үйлеріңнен еркісі шықты елден тумаларың келді ме деп қалды асқар аңтаң бір сағаттық түскі үзіліс уақытында кім келуі мүмкін елден келсе мен білер едім ғой ол әйелімен сөйлеспей ештеңені анықтай алмасын біліп сәулені тағатсыздана күтті көп кешікпей сәуле келді түрі шаршаңқы өзі әлденеге мазасызданып секілді әрдайым күлімсіреп тұратын жарқын жүзін мұң оның мұндай кейпін бұрын соңды байқамаған асқар бәйек болып жаным ау не болды ауырып қалдың ба жүзің солғын ғой не болды айтсаңшы енді деді тағатсыздана жоқ жаным ештеңе емес алаңдама ол күлімсіреген болады онысы шынайылықтан гөрі жасандылау шықты бүгін жұмыс көп болды шаршап тұрмын деді сәуле соған қарамастан тезетіп кешкі ас әзірледі екеуі үстел басында ас ішіп отыр күндегідей емес әңгімелері де солғын асқар әйелінің мұндай түрін бұрын көрмеген барлығының шешуі не болуы мүмкін ол ойланып отырып әйеліне бағдарлай қарап алды да бүгін үйге кім келді деді сол солақ екен сәуленің бет әлпеті тіпте өзгеріп сала берді кім келуші еді ешкім келген жоқ біреу келді деп кім айтты даусы қатты өзі ашудан шытынап сыңғалы тұр жігіт түсініп болар емес бұған не болған көрші апай көріпті деді осы кемпірге не жетпейді өзі елдің кірген шыққанын аңдығаннан өзге тірлігі жоқ па неге жайына жүрмейді екен жұрттың өміріне араласу қызық екен сәуле долданып орнынан ұшып тұрды да сыртқы есікке беттеді асқар оның көршіге бара жатқанын біле қойды әйелінің жаңа келбетін байқаған ол ештеңені түсіне алар емес менің әйелім бұндай емес еді мынаған не болған өзі деп ойлайды оған бүгін айналасында болып жатқанның барлығы кино ал әйелі кейіпкер клоун іспетті көрінді әйтсе де артынан ере тұрып сәуле саған не болды бұл не айғай қайда барасың қойсаңшы ұят емес пе Дегенше болмай қарсы көршінің есігін жұлқа ашып апайына сіздің бізде не шаруаңыз бар өмірімізге араласпай жайыңызға жүрсеңізші келіншек осы сөздерді айтты да шалт бұрылып пәтеріне кіріп кетті көрші апай да таң асқар да ештеңені түсіне алар емес менің әйелім қандай еді оның осынша өзгеруіне не себеп болды оның бойына мына мінез қайдан пайда болды жігіт өздері жақсы сыйласатын сайра апайынан әйелі үшін кешірім сұрап жұмысы ауыр боп шаршап келіпті деп жуып шайған болып жатыр көрші де түкке түсінбей Е-е-е-е-е деді де үйіне кіріп кетті қанша тату дегенмен ара тұра түсініспей қалатын кездері болып қалатын әйтсе асқар дәл мынадай сәулені бұрын соңды көрмеген еді мынадай мінез мынадай ашу оның бойында қалайша бұғып жатқан деп ойлады жігіт сұңғақ бойлы сүйкімді келіншектің түрі әлем тапырық екен күйеуінен сескенді ме әлде ақталғысы келді ме әйтеуір үйге кіріп бетіне түсінбей қараған күйеуіне әбетке келгенім сол еді біреу есік қақты ашсам бір еркек тұр басқа біреулерді іздеп жүр екен пәтер нөмірін шатастырып алған сияқты деді даусы сенімліктен гөрі ақталуды байқататындай. онда немеге сонша мінез көрсеттің асқар әйеліне реніш білдірді де өзі теледидар көруге төргі бөлмеге қарай кетті сәуле ыдыс аяқты сартылдатып жуып шайып жатын бөлмеге кетті сөйтіп екеуі екі жақта өз ойларымен өздері боп оңаша қалды араға уақыт түсіп ол оқиға да ұмыт бола бастаған екеуі татуласып өмір ағыммен жүріп жатты жастары отызға жақындап қалған олардың сәбилі болғылары да келеді алдағы үлкен жоспарлары бала сүйу жалпы дәрігер ретінде бұл саладан да мол хабары бар жігіт әйеліне жұғымды тағам дәрумендер жеп ерекше күтіну қажеттілігін айтты одан түк шықпаса өзімен қатар қызмет жасайтын тәжірибелі дәрігерлерден кеңес алуға сәулені жібермек күн артынан күн зырғып өтіп жатты бір күні жұмыстан кейін асқар демалып диванда сөз жұмбақ шешіп отырған кенет оның қаламсабы қолынан түсіп кетіп өзі отырған диванның астына қарай домалап кетті оны алмақ болған жігіттің қолына қалам емес басқа нәрсе іліне кетті ойында ешнәрсе жоқ ол әлгі затты алып қарап еді ер кісілер жейдесінің жеңіне тағатын ілгек түймесі запонка екен өмірі тағып көрмеген нәрсесі еді демек бөтен біреудікі бір қарағаннан ақ қымбат дүние екендігі көрініп тұр металы да салынған асыл тасты көзі де иесінің тегін адам емес екендігінен хабар береді асқар әлгі бұйымға қарап тұрып ойға кетті бұл қалай болғаны ана жолы көршісі үйінен еркектің шыққанын айтты бүгін міне бөтен еркектің заты табылып отыр сонда сәулесі әлдекіммен әуейі болып жүргені ме әйелдер өзіне көңіл бөлінбеген кезде басқа біреулерді іздейді дегенді естігені бар еді сонда менің оған жеткілікті көңіл бөлмей жүргенім бе? біз тату тәтті едік қой неге бұлай болды не де болса мұны көрсетіп көзіне тура қарайын өзі алдағанмен көзі алдай алмас асқар жатын бөлмеде әлденелерді жинастырып жатыр екен ол қолындағысын әйеліне ұсынып тұрып оның көзіне барлай қарады да жан біздің үйден де құнды бұйымдар табып алуға болады екен мына дүниені қарашы деді әйелі әсем дүниеге қолын да созбады оған селсоқ қана көз тастады да бір түрлі тітіркене мен оны даладан тауып алғам біреудің жеңінен түсіп қалған болу керек саған көрсетемін деп диванның үстіне қоя салып едім есімнен шығып кетіпті ғой деді беті бүлкетпей алайда асқар оның жүзінен сәл де болса абыржығандықты байқап қалды сәуле оны даладан қызығып алған болса неге енді көңілі түсіп кетті осы ілгек түймеде бір сыр жатқан жоқ па екен мүмкін оның бір жасырғаны бар шығар нені жасыру мүмкін нені асқар шындап мазасызданды осылардың барлығының қарапайым кездейсоықтық екеніне сенбейді бірақ қанша ойлағанымен осы кезге дейін секем алатында ештеңені байқамапты екеуінің бақытты өмірінің әсем өрнегін бұзып тұрған соңғы екі оқиға ғана ертесіне асқар танысы зергері арманға хабарласып әйелінің әдемі бір бұйым тауып алғанын айтты бағалы дүниелерді көзі танитын арман әлгі дүниені көргеннен әсеке джекпот мынауың керемет дүние ғой деді таңданысын жасыра алмай достым мынауың шынымен бағалы дүние платинадан жасалған жақыт көз қойылған ғажап дүние екен маған сат өзің оны бәрібір іске асыра алмайсың ғой бірақ мен мұның толық бағасын бер алмаймын тауып алған затың ғой ренжімесең мен мынша ақша бере аламын деп өзінің айлық табысынан да артық ақшаны атады асқар қуанып кетті барына береке еш қиналма осыған да қанағат бергеніңе келсемін, қуанышында шек жоқ жолдан бір құшақ гүл мен тәттілер сатып алды келе сала гүлді сәулеге беріп бетінен сүйді әйелде елде көңілі көтеріліп о қандай әдемі рахмет деп жатыр ал бұл гүлдер ненің құрметіне не бүлдірдің саған қуаныш сыйлағым келді асқар әйелінің риясыз қуанышына сүйсіне қарап егер шынын айтсам кешегі сен тапқан запунканы зергер арманға апарып едім ол оны алып ақшасын берді деп қалтасынан алып көлденең келген табысын әйеліне берді бұған сәуле қуанбағандай болып көрінді жанары тесіп өтердей боп ақшаға тесіле қарады сосын барып езу тартып жымиған кейіп танытты мен одан жүзік соқтырғым келіп еді жарайды ақша да артық болмайды ғой деп ақша мен гүлді алып бұрылып кете барды оның әлгі қуанышынан ізде қалмады боған тағы не болды деп ойлады асқар көңіл күйі нілдей бұзылғаны несі өзіне не болып жүр біреудің дәлізде жүргенін байқап шықса әйел екен ол мұның пальтосының қалтасынан қарап жатыр екеуден де қалды асқар бұрын оның мұндай қылғын байқамаған сәуле ертең жолға керек болар деп ұсақ деп жатыр едім дей салды ол ұрлығының үстінен түскендей ялғаннан беті қызарып кетті ол жұмысқа бара жатып кешегі арманға сатқан бұйымның төлем түпіртегінің жоқ екенін байқады бірақ оған аса мән бере қоймады түсіріп алған шығармын деп ойлады арада екі күн өткен асқар күрделі операциядан шығып демалып жатқан еді телефоны шырылдап қоя берді арман екен асеке кешегі запонканы бір еркісі сатып алып кетті сізде сыңар запонка бар ма деп сұрады көрсетіп едім ойланбастан ақшасын берді байқамша екіншісі өзінде сияқты сенен алып оған сатып өзім де пайда тауып қалдым саған рахметімді айтқалы қоңырау шалып жатырмын деді досы түнде кезекшілікте болған асқар сол күні қатты шаршаған еді бар ойы үйіне жетіп ас суын ішіп жатып демалу болып келеді үйіне кіргені сол еді дәлізде бөтен ер адамның аяқ киімі мен пальтосын көріп тұла бойы суып сала берді сәуле шынымен көзіме шөп салып жүргені ме демек ол біреудің ашынасы екен ау мен болсам оған шаң жуытпаймын енді екеуінің үстінен түстім ау деймін ол сырт кемдерін шешпестен төргі бөлмеге өтті диван үстінде өзінен жас шамасы едәуір үлкен ер адам жүрек тұсын ұстап отыр әйелі ас жақтан су алып келе жатыр мұнда не болып жатыр өзі мынауың кім деді асқар әйеліне едірее қарап күйеуіне тіктеп қарамайды асқар өзі дәрігер бола тұра әлгі еркекке жақындауға жиіркенді медициналық көмек шақырды да жатын бөлмеге кіріп есігін жауып алды көп кешікпей келген жедел жәрдем қызметкерлері қарап көріп оны ауруханаға алып кетті асқардың әйелі де олармен бірге кеткен сыңайлы үй ішінде өлі тыныштық орнады шаршап келген асқардың жүйкесі бұрынғыдан бетер ширақты сан түрлі ойлар келіп шекесі дыңылдап барады сүйіп қосылған жарын көзіне шөп салады деуге қимайды дегенмен естіп көзі көріп жүрген жағдайлардың барлығы әйелін күдікті етіп көрсетеді әрі беріден соң өзі де сол ойына сене бастағандай өткен жолы көрші апайдың айтқаны шын болып шықты үйге ешкім келген жоқ деп шыр пыры шығып еді енді міне барлығын өз көзімен көрді сол жолақ бірдеңені жасырғанын біліп едім сезімім алдамапты енді онымен бірге қалай бірге тұрамын бір жағына шығу керек деп ойлады асқар сәуледен жеркеніп кетті елжіреп тұратын сезімі ақырындап суи бастағандай не демала алмай не тамақ батпай жатқан асқар сыртқы есіктің ашылғанын естіді сәуленің келгенін білді алдынан шығуға оның зауқы соқпады әйелі жатын бөлмеге кірместен ас үйде жүр маған қарауға беті жоқ қой қалай келсін енді менің жағдайымды жасамақ болып кешкі ас жүрген болар оны мұны шаруаларын жасап болып сәуле жатын бөлмеде жатқан күйеуінің жанына келді төсектің шетіне отырып оның басынан сипамақ болып еді ашуы тарқай қоймаған асқар оның қолын қағып жіберді сөйтті де одан әрі шыдап жата алмай орнынан ыршып тұрып әлгі егде еркек сенің көңілдесің бе еді ауырып қалды деп бәрін тастап бірге кеттің ғой менің көргенімді айтпай ақ түсінгенімді есепке алғың келмей ме елдің көзінше келіп кетеді екен осы үйге алып келіп бірге тұруды ойламадың ба менің бар жоғым саған бәрібір ме бұл не мазағың саған не жетпейді өзі ұятың бар жоқ па үндемей жүріп жезөкшелерден де өттің ғой деп салды асқар сәуле солқылдап жылап қоя берді оның мүләйімсіп көз жасымен қорқытпақ болғанына шыдамаған жігіт сөзін одан әрі жалғады өтім жарылып кетсе де мен сенімен тұрғым келмейді басқа еркегім бар бұл үйден кет деп айтсайшы немесе шешеңнің үйіне барып тұр төріме шығып тайраңдағаның не басынғаның құры көзіме көрінбей сүймей ақ қой мені асқар айғайлап ойына келгеннің барлығын айтты намыстанды ашуланды қаны қайнап салып жібергісі келіп тұрып өзін әсер ұстап қалды ол менің туысқаным мамамның әпкесінің ұлы кезінде онымен ренжісіп араласпай кеткенбіз түрмеден шығып келген қазір шағын бизнесі бар көрінеді әйелі жылап отырып осыларды айтты асқар оның сөзіне сенерін де сенбесін де білмеді әлгі еркек түрмеден шыққан адамға да ұқсамайды өзін күткен жағдайы тым тәуір адамға ұқсайды кенет есік қоңырауы шырылдады әйелі дереу бетін сүртті мамам осында келемін деп қоңырау шалған еді ұмытып кетіппін ғой жаңағы естігеніңді мамаңа айтпа өтінемін менің араласып жүргенімді білсе ренжиді деп ескертіп өзі есік ашуға кетті Асқартын келіспеске амалы қалмады кешкі ас та дайын болып қалған екен үшеуі отырып тамақтанды әдеттегідей әңгімелері өрби қоймады ертесіне сәскеге жуық үйіне кеткелі жатқан енесімен бірге әлде қандай шаруаны сылтауратып асқар да үйден шықты әр нені әңгіме етіп келе жатып кешегі еркек жайлы тақырыпқа ауысты апа сіздің тусқандарыңыз бар ғой солардың барлығымен араласасыз ба деп сұрады асқар басқаларға қарағанда бірге тулған бауырларың олардың балалары жақын ғой шамам келгенше барлығымен араласамын біразы елде тұрады қалада тұратыны рахима әпкем ғана ғой оның қызы әсияны білесің ақкөңіл оның отбасымен тегіс араласамын тек деп күрсінді айжамал апай түрмеде бір баласы отыр нұртас деген өзі жасында жап жақсы бала еді өсе келе нашақорлыққа салынып айналасының берекесін алды өзі де әбден әбіржіді бала шағасынан айырылды милицияға да талай түсті әкесі оны азапқа шыдамай көз жұмды бұрын тек әкесіне сескенетін еді жездем өлгесін өзі тіпті есіріп кетті сырттан да үйінен де ақшамен сатуға келетін дүниелерді ұрлайтынды шығарды әпкемді де әбден шаршатты біздің үйден де келген сайын әр нәрсе жоғалып жүреді әпкен үшін үндемейтінмін сөйтіп талай ақша қымбат әшекей бұйымдарымды да ұрлап тауысты онысымен қоймай бір күні ақша сұрап жоқ дегенге сенбей қылғындырып өлтіре жаздады сол жолы көзіне түскен заттарды алып жөніне кетті аман қалған соң жиеніме ренжіп сотқа бердім оны қолға түсіргендер қалтасынан героин дей ме әйтеуір есірткінің бір түрін тауыпты содан іс қозғалып біраз жылға соттап жіберді сот залында мен түрмеден шыққан соң сені өлтіремін деп саусағым безеп кетті содан қорқып қанша жыл тұрған үйреншікті пәтерімді сатып мекен жайымды да өзгерттім күн сенбі болғандықтан ол айжамал апаймен қоштасып өзінің шыққан шаруасын бітірмекке бөлек кетті оның ойы кешегі еркекке ауруханаға бару болатын әйелінің айтуынша оны тез тауып алды палатаға келгенде оның жанында әйелі отыр екен асқар мен сіздің күйеуіңізбен сөйлесейін деп едім деп шыға тұруына емерын танытты әйелі мұның кім еді дегендей жүрегі қарады да шығып кетті еркек үнсіз амандасқанына да үнсіз басын изеп қоя салды асқар бұл еркектің түрмеде отырмағанына тағы көз жеткізгендей болды мәйкішең жатқан денесі таза бояулы сурет көрінбейді нашамен әуестенген адамдардың көз жанарындағы салқындық пен тағы басқа белгілерінің мүлдем жоқ қолында қымбат сағат алтын жүзік артқа қайрылған шым қара шаштары өзіне ерекше жарасын береді өзінің дене бітімі шымыр қара торы келген жігіт ағасы екен нағыз алэндолонның өзідерсің жүрек талмасынан кейінгі де жағдайы күтімі жақсы екені көрініп тұр нұртас сіз менің әйелімнің туысы екенсіз дегенмен бұдан әрі біздің отбасымыздан аулақ жүріңіз асқардың даусы тым өктем шықты ол мырс етіп күлді қорықпаңыздар мен енді мазаламаймын тіпті бар екенімді де білмейтін боласыздар сөзіме сеніңіз деді орнынан тұрып о әдетте зонада отырғандар қырсық келетінеді еді мынауың боз белбеу біреу сияқты ғой деп ойлап үлгерді ол осы кезде әйел кіріп науқастың заттарын жинастыра бастады сөздерінен түсінгені басқа емдеу орталығына барып емін жалғастыратын сияқты барлығы орнына келді дегендей көңілі орнына түсе бастады дүйсенбі күні жұмыстан кеш келген асқар әйелінің тағы көңілсіз екенін көрді сұрастыра келіп оны жұмыстан шығарып жібергенін білді келесі күні кезекшілікте түстен кейін ол үйінен ертерек шығып сәуле жұмыс істеген фирмаға келді көрнекі қомақты қаржысы бар компания екені көрініп тұр қабылдау бөлмесіндегі қыз бастық жоқ деп мұны әлдекіммен кездестіруге қарсы болды кабинеттен шыққан сол еді алдынан ауруханада көрінген нұртастың әйелі шыға келді ол мұны көре сала сіз мұнда не істеп жүрсіз күйеуіме аулақ жүр демеп пе едіңіз енді өзіңіз іздеп келгенсіз бе сіздің айтқаныңыз болсын деп әйеліңізді де жұмыстан шығарып жібердік деді тістеніп қалай бұл мекемені менің әйелімнің туысы нұртас басқарады ма асқар әйелінің жұмыссыз қалғанынан көрі әлі де нашақор туысының жетістігіне таңданып сіз өзі не деп тұрсыз қайдағы туыс олар ешқандай да туыс емес біле білсеңіз сіздің әйеліңіз менің күйеуімнің көңілдесі болған екен оны пайдаланғанымен қоймай өлтірі жаздағанын айтпайсыз ба жақсылықты білмейтіндерге бұл жерде орын жоқ ақшамызды алып өзіміздің басымызға шықтыңдар ғой деп әйел жөніне кете барды асқар біреу үстінен суық су құйып жібергендей сол орнынан қозғала алмай мелшиіп тұрып қалды әлден уақыттан кейін барып еденге жабысып қалғандай болған аяқтарын ауыр қозғап сыртқа шықты ішкі дүниесі алай дүлей бет ауған жаққа кетіп бара жатыр қанша қалай жүргені есінде жоқ әйтеуір жүріп келеді есін жинап жан жағына қараған асқар үйінен де жұмысынан да алыс басқа жерде жүргенін білді көлікке мініп үйіне келді әйелі үйде болса да көрпе төсекте, те ыдыс аяқ сол таңертеңгі тұрған жерінде өзгеріссіз Жинаусы жатыр екен өзінің де шаш жалбырап кеткен киімін де ауыстырмаған жұмысқа кеткен күйеуінің беймезгіл уақытта келгеніне сәуле аң оның түтігіп кеткен түрінен секем алған ол үркек қоянша үрке қарайды әншейінде байсалды жігіт бұл жолы тіпті басқаша еді үйге ашу қысып есікті жұлқа ашып кірді Аяғында шешпестен естігенін көргенін білгенін қалдырмай айтты арасында әйелінің намысына тиетін сөздерді де баса айтып жатыр айызы қанғанша боқтап та алды мен сенің осындай жәлеп екеніңді басында білгенімде үйленбек тұрмақ сыртыңнан да жүрмес сыртың сыпайы болып көрінген соң жаны таза жанға балағанмын оңбай адастым мен ұйықтамай кезекшілікте жұмыста жүргенде екеуін көңіл көтерген екенсіңдер ғой осынша ятсыздықты сен қанша жылдан бері қалай білдірмей келдің өзің барып тұрған алаяқ екенсің ғой бала туа алмаған соң бастығынан көмек сұрадың ба ол кәрілік етті ме енді басқалардан да көмекке шақыруына болады мен сенің қасында бір минутта та тұра алмаймын сен сияқты ятсыз дүниедегі ең лас жаман әйел менің теңім емес деп кіре берістегі шкафтардың біріндегі жол сөмкесін алып киімдерін жинай бастады асқар сен қателесесің тек үлкен әңгіме шығып кетпесін деп саған басқаша айтқаным болмаса екеуміздің арамызда ештеңе болған жоқ ол өзі менің ізіммен қалмай қойды көңілдесім бол деп жұмыста кабинетіне шақырып ала берген соң үйге кетіп қалып та жүрдім ол үйге де іздеп келді өткенде көршінің көргені де үйде сенің көргенің де сол менің бастығым ешқандай да туысқаным емес дегендерін асқар киімдерін жинап жүріп естіп қалды бірақ бүгінгі естіген әңгімелері өзіне жетіп артылатын сондықтан да әйелінің бір сөзіне де сенбек емес көзіне түскен киімдерін қырынуға қажетті заттарын жинап бір сөмкеге барлығын тыға берді бәрін жинап болып кетерінде енді жолың ашық не істеймін десең де өз еркіңде тек мені мазалама деді де шығып кетті сол кеткеннен асқар үйге келгенде де хабарласқан да жоқ сәуле болса оны күтумен болды хабарласайын деп қанша оқталғанмен күйеуінің мазамды алма деген сөзін есіне алып іркіле берді өзі біраз деп басқа жұмысқа орналасты айлығы жаман емес бірақ бұрынғы сүйкімді көңілді сәуленің ізі де қалмады жағы қуарып асып кетті тамақ та ішпейді көшеден көңілі соққан бірдеңені сатып алып тіске басады түскі асқа да бармайды әу басында арыз беріп жұмыстан шығып кетуім керек еді сонда мұндай жағдай душар болмас едім деп өкінумен болды асқар болса сол күні өзімен қатар оқып әлі бойдақ жүрген бір жолдасымен хабарласып соның пәтерінде түнеп шықты интернеттегі хабарландырудан қарап бір кемпірдің пәтерінен бөлме жалдауға кіріп келісті оның да өмірге деген қызығушылығы сөніп бар уақытын жұмысына ғана арнады ол опасыз сәуле жайлы ойламауға тырысатын ойлай қалса бір сәуленің екі бірдей бейнесі мен мінез құлқын әрекеттерін түсіне алмай жындана жаздайды көп уақытын жұмыста өткізгендіктен пәтер иесі альфия сағатовнамен де шүйіркелесудің сәті де түсе бермейді жалғыз баласы шетелде тұратын ол ақшаға мұқтаж болғандықтан емес жалғыздықтан бөлмесін жалға береді екен сыртқа шығып көршілермен араласуға денсаулығы жарамайды сосын біреулерге тамағын алдырып үй ішінде ғана жүріп тұрады асқардың дәрігер екенін білген соң сенен ақша алмаймын қажет кезінде маған ем жасасаң да жетеді деді жұмыстан қолы босаған сәтте бар назарын альфия апайға аударады бірде сыралғаны сенің қалаға келгеніңе біраз жыл болған екен тұрақты жұмысың да бар қолыңда неке жүзігің ал сен неге мұнда жалғыз тұрасың оның үстіне көңіл күйің де жоқ ұнжырғың түсіп кеткен көптен бері байқап жүрмін әйелің қайда деп сұрады менің жағдайымның несін сұрайсыз мен тек жұмыс деп жүрген адаммын ал әйеліме ол ұнамады көзіме шөп салды сөйте тұрып мен адалмын сенсімім өзгерген жоқ сені ғана жақсы көремін деп күнәсін мойындамайды сосын үйден кетіп қалдым деді сен қант салып шәй сосын менің әңгімемді тыңда деді еті қашқан саусақтарын сипалап отырып өз бастаған альфия апай мен ұзақ жыл мұғалім болып мектепте жұмыс істедім Кеуім мекеменің есепшісі болатын таңертеңгі тоғызда жұмысқа барып алтыда шығатын мен болсам басында жай мұғалім болып жүрдім ол кезде сабағыма байланысты кейде ерте кейде кеш келетінмін кейін оқу ісінің меңгерушісі болдым содан бастап үй көрмейтін болатынмын таңертең сегізде мектепке кірсем кешкі жеті сегізге дейін мектепте болдым сол кезде күйеуім маған қырын қарап ұрсыз деп отыратын болды ақырында менен қашып ойнас тауып алғансың жұмысты сылтауратып ерте кетіп кеш келесің бар уақытыңды ойнасыңмен өткізесің дегенді шығарды бір күні ішіп алып таяқтап тастады тағы бірде итеріп жіберіп жамбасымды сындырды осы концерттерді көріп отырған балам мектебін бітіріп ресейге оқуға түсіп сонда қалды ал күйеуім мені кінәлаудан еш жаңылған емес әбден азары өткен соң сотқа арыз бердім де ажырасып кеттім міне содан бері жалғызбын аяғымды баса алмай қалуым да соның салдары бірақ айтайын дегенім бұл емес бастысы мен оның алдында кінәлі емес едім бірақ ол оны түсінгісі келмеді өзіңнің айтуыңша келіншегің әу баста жақсы болса оның аяқ астына өзгеруі мүмкін емес ақылсыз әйел болмаса әйелдер өз бақытына өзі балта шашпайды сен де менің күйеуім сияқты қателесіп жүрме деді асқар ойланып қалды қанша рет телефон соққысы келген бірақ ашу дұшпаны еркін байлап тастағандай оған да жол бермеді арада біраз уақыт өткен көктем келіп жұрт қызыл жасыл киінетін кез жеткен бір күні дүкенінде жүрген асқарға сәулеге ұқсайтын біреу кездесті бірақ сәуле бұдан гөрі етшенділеу болатын жақындағанда барып таныды сәуле екен әбден сылынып жүдеп кетіпті сәуле саған не болған ауырып жүрсің бе деді асқар амандасудың орнына бұрынға ашуының бәрін ұмытып әйелінің мына түрін көргенде жаны ауырып кетті қалайсың асқар білмеймін еш жерім ауырмайтын сияқты бірақ жүдеген үстіне жүдеп барамын келіншек осыны айтты да сәл тоқтап қалды сосын барып сен маған әлі ашулымысың бекер істедің сен қазір үйге жүрші барлығын түсіндірейін егер мені кінәлі деп ойласаң кетерсің бірақ мені жөнсіз айыптағаның жаныма жай таптырар емес деді мұңайып дене тұрқы өзгергенмен мінезі өзгермеген сәулені тыңдауға ол бел байлады бір жағынан альфия апайдың айтқаны бір жағынан әйелінің мына кейпі ой салған асқар әйеліне еріп үйіне келді бір өзіме шай да батпайды деп сәуле газға шайнек қойып тоңазытқыштан әлденелерді алып үстелдің үстіне қойып жатыр бірақ олары бұрын екеуі пайдаланатын тамақтарға мүлдем ұқсамайды оралған буылған дүкеннің дайын тамағы сөйтіп жүріп ол әңгімесін айтып жүр оның түсінгені бұрынғы бастығы нұртас пен әйелі гүлсімнің отбасын құрғанына біраз болса да балалары жоқ жастық пен ақшаның арқасында курорт кесіп көңіл көтеріп өмір сүрген енді жастары қырыққа жақындағанда баланы ойласа керек әгелі бала көтере алмайтын болып шығады сосын ол басқа елге ақша беріп құрсағына бала салдырайық сосын туғасын өзім асыраймын дейді сонда күйеуі мен кімді қаласам баламды сол туады дейді екеуі осыған келседі. сөйтіп нұртастың көзі сәулеге түседі сәуле оның айтқан сөзіне келіспейді тіпті кабинетінен есігін тар шауып шығып кетеді бірақ ол өзіне қызмет жасайтын әйелге сөзін өткізе алмағанына намыстанып одан сайын өшігіп ізінен қалмайды ана жолы түскі үзіліске келгені де сол екен үйде жалғыз болғанда дегеніме көндіремін деп ойласа керек кірген бетте жатын бөлмеге барып шешіне бастағанда сәуле оны жұлқылап шығарып жібереді ілгек түймесі де сол жолы түсіп қалады екінші рет келгенде сәуле итеріп жібергенде құлап жүрек талмасы ұстап қалыпты тек нұртас емес оның әйелі де сәулені айтқандарына көндіре алмайды ақыры жұмыстан шығарып жібергендері сол үшін екен егер оны ұнатпағаның шын болса үйге неге кіргіздің деп сұрады асқар алғаш рет біздің үйге іздеп келгенде оның ондай адам ойы барын қайдан білейін тікелей бастығым болған соң кіргізбеуге ұялған едім бір жағынан үйіме келіп арам ойын іске асырар ау деп ойламаппын екінші келгенде сыртқы есік ашық қалыпты есікті қақпастан кіріп келді деді менің үлкен қателігім әу бастан ақ саған жасырмай барлығын айтуым керек еді сен өзімді кінәлайсың деп қорқтым жұмыстан шығып кеткім де келген үйге несие төлеу керек болғандықтан оған да батпадым ақырында бәрібір шығарып жіберді ғой деп күлді өмірде ұқсас тағдырлар болады дегенге аса сенбейтін едім сен де альфия сағатовна сияқты кінәсіз жерде кінә арқалаған екенсің ғой деді асқар әйелін құшақтап бетінен сүйіп кешірім сұрады жүр сәуле кеттік бәрін түсіндіремін деді күйеуі не де болса құдайдан басқа салғанын көрейін көретінім көргенімнен ауыр болмас деді сәуле күбірлеп ол жол бойы үндеген жоқ олар таксиге отырып асқар тұратын пәтерге келді есікті өз кілтімен ашып кірген асқар жатын бөлменің есігін ұрып еді арғы жақтан заходи деген әлсіз дауыс естілді кәрі кісінің дауысы сияқты төсекте жатқан альфия апайды көргенде ғана сәуле күлімсіреп кеуіне қарап кешірім сұрағандай сыңай танытты сөйтті де үлкен кісімен амандасты Альфи апай танысып қойыңыз менің жан жарым сәуле мен оның алдында кінәлімін деп жанында тұрған әйелінің иығынан құшақтап шашынан сүйді кейуана басын көтеріп жылы жүзді жан екен басыңдағы бағынды қадірлей біл балам осындай әсерлі әңгіме оқыған өмір жолы арнасы келесі әңгімелерді алмас үшін арнама тіркеліп кетіңіз